Ал Түркияның шығыс аймағындағы Диярбакыр провинциясында өткен наурыз мейрамы саяси науқанға ұласып кетті. Бұл туралы арнамыздың түрік еліндегі меншікті тілшісі Ержан Жүніс хабарлайды. Оның айтуынша 10 мыңнан аса халық жиылған орталық алаңдан Халықтық демократиялық партиясының белсенділері сәуір айының 16 күні өтетін жалпыұлттық референдумда ел жұртты конституциялық реформаны қабылдамауға үгіт насихат жүргізген. Елдегі бас құжатқа өзгеріс енгізуге үзілді кесілді қарсы шыққандардың пайымы жаңа конституция демократиялық құндылықтарды түп тамырмен жойып, мемлекетті авторитарлық жүйеге алып келеді. Атап өту керек, Диярбакыр тұрғындарының дені күрттер. Соңғы сайлауда осындағы жергілікті халықтың қолдауына ие болған Халық демократиялық партиясы парламенттен ойып тұрып орын алған болатын. Алайда қазір бұл партияның жетекшілері үстінен қылмыстық іс қозғалды. Оларға Түркияда террорлық ұйым деп танылған Күрдістан жұмысшы партиясымен байланысы бар деген айып тағылуда. Референдумда жоқ деп дауыс берушілер басым түссе, онда демократиялық құндылықтарды сақтап қаламыз. Егер керісінше конституцияға жаңа өзгерістер мен толықтырулар қабылданып кетсе, ел тағдырын тек бір адамның қолына тапсырып қоямыз. Бұл жүйе бізді хаосқа апарады. Біз күрт халқы билік жүйесінің ауысуына қарсымыз. Небір қиын қыстау күндерді бастан өткердік. Бұл қайғы қасіретті өзгелерге тілемейміз. Барлық жұртшылық тура осылай еркіндікпен теңдікте өмір сүргенін қалаймын.